Кәсіподақ ең пәрменді ұйымның бірі. Облыстағы білім саласы қызметкерлердің құқығын қорғайтын ұйымға 31 мыңға жоқ педагог мүше. Бұл көмек сұрап шағымданған ұстаздар саны өткен жылдармен салыстырғанда көп. Басым бөлігі еңбекақының жағдайын айтты. Білім және ғылым қызметкерлері кәсіптік одағының Ақтөбе облыстық ұйымының жұмысын Гүлнара Жолжанова таныстырсын. Осы жылы Ақтөбе облыстық білім саласының 800 қызметкерінен кәсіподаққа түрлі өтініш түскен. Оның ішінде 30 мұғалімге заңгерлер құқықтық кеңес берді. Сонымен қатар Темір, Шалқар, Мәртөк, Әйтекебе, Қобда және Храмтау аудандарының бірқатар жас мұғалімі де көмек сұрады. Олар ғылыми дәрежесіне берілетін қосымша ақыны алмаған. Қателік бірден жөнге келді. Тиісті шара қабылданып, нәтижесінде 5 миллион 600 мың теңге көлеміндегі қаржы иелеріне қайтарылған. Білім беру мекемелерінің заңды енді толық білмеу деп айта алмаймыз, енді толық түсінбей, жаңа біздің 6 ауданымызда магистрлерге ақылары төленбеді. Осы кәсіподақтың кірісуіменен кейбір магистранттарға енді 3 айдыкі, 5 айдыкі қосылып, төленіп қазіргі таңда толық барлық магистрлер алып отыр. Әлемдік дертке байланысты төтенше жағдай жарияланғалы ұйымның жұмысы еселіне түскен. Онлайн байланыс арқылы педагог кіші қызметкерлердің өтінішін 24 сағат бойы қабылдап, тыңдауға мәжбүр болдық дейді ұйым қызметкерлері. Сонымен қатар індет кезінде облыстың жүздеген мұғалімі сауықтыру шипажайларынан жолдама алды. Қала ұстаздары қаржылай қолдауға ие болды. Ал 12 ауданда еңбек етіп жатқан 600 астам мұғалімге онлайн сабаққа қажетті компьютер сатып алуға қаржы берілген. Осы қаңтар айынан бері 50 шақты ұстазға облыстық кәсіподақ тарапынан, дәлелік айтсақ, 48 ұстазға, оның ішінде көп балалы әкелер де бар, көп балалы аналар да бар, бәріне де көмектер көрсетілді. 50 мың көлемінде және 100 мың көлемінде көмектер көрсетті. 26 жылдық педагог өтілі бар Назия Жақыпова өзі еңбек етіп жатқан мектептің кәсіподағын басқарады. Қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі. Ұстаздар арасында кездесетін келеңсіз жағдайларды лезде тараздың басын тең ұстап шешуге тырысамыз дейді. Ата-аналардың арасынан кей уақытта жаңа бағаға көңіл толмаушылық болып жатады ғой. Бірақ ондай кезде түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, дер уақытында ата-анамен байланыс жасағанда барлығы өзінің шешімін тауып отырды. Кәсіподақтың басты жұмысы білім саласы қызметкерлердің құқығын толықтай қорғау, оның ішінде жалақының дер кезінде берілуі, педагогтарды медициналық сақтандыру, еңбек қауіпсіздігі, қажет жағдайда екі тарап арасындағы даулы мәселелерді шешу. Осы сала жүгін арқалаған Ақтөбе облыстық кәсіподағы артылған сенімі десінен шығып отыр. Гүлнара Жолжанова, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.